Бүгін елордамызда инновация, технология және білім мәселелері жөндегі Азия парламентаралық форумы өз мәресіне жетті. Оның нәтижесінде Астана декларациясы қабылданды. Құжат аталмыш үш сала аясында парламентаралық ислам ынтымақтастығын нығайтуға бағытталған. Жиынға қатысушы ел өкілдері ислам ынтымақтастығы ұйымы төңірегінде беделді ғалымдармен кеңестер өткізуге келісті. Сондай-ақ энергияны үнемді пайдалану мен қоршаған орта түйткілдеріне ерекше назар аударылды. Бұл мәселелерді шешуге сеп болатын жаңа технологияларды дамыту бағдарламаларын баста бойынша келісімдер жасалмақ. Форумға келген 25 ел мен 10 халықаралық ұйым мүшелері бұл алқалы жиын ғылым мен білім беру әлеуетін арттырады деген сенім білдірді. Бұл негізгі форумның несі бағыты декларацияда атап айтылады. Осы ғылым, технология және инновацияларды дамыту бағытында парламентаризмнің заңдардың рөлі қандай? Демек, саяси іс-қимылдар қандай жасалады осы бағыттарды дамыту үшін. Өйткені осы бағыттарды дамытпасақ, онда экономиканың дамуы қиындайды.